Үшінші наурыздан бастап банкроттыққа өтініш қабылдау басталды. Борышкер мемлекеттен атаулы көмек алып келсе де, алтай күтпестен өзін соттан тыс банкрот жариялай алады. Тек қарызы 5,5 миллион теңгеден аспауы керек. Борышты өтеудің екінші түрі сот банкроттығы. Бұл рәсімі мемлекеттік кірістер органдары мен аудандық басқармалар айналысады. Үшінші түрі тұрақты табысын көрсеткен азамат сот арқылы қарызын 5 жылға дейін бөліп төлеуге мүмкіндік алады. Өтініштерді онлайн есалық азамат ЕГОВ халыққа қызмет көрсету орталығына жіберуге болады. Шешім 2 аптада қабылданады. Борышкерге жауап 14-14 нөмірмен хабарлама арқылы келеді. Жаңа заңнаманың аяқталу мерзімі жоқ, дегенмен бұл соңғы шешім болу керек, дейді вице-министр. Жаңа жылдан бастап 15 мыңнан астам адам қазір сұраныспен келді. Бұл болашақта арыз беретін адамдар ма деп ойлаймыз. Борышкерлердің 5-тен бірі Алматы қаласында шоғырланған, Алматы облысы, Астана қаласы, Түркістан облысы және Шығыс Қазақстан облысы тұрғындар болып келеді. Бастапқы салдары бар. Ол дегеніміз 5 жыл бойы кредит алмайды, 3 жыл бойы қаржылық мониторинг жұмыстары жүргізіледі.